Татарстан Яңғасыр каналында Таяуны нұқтасы тапшыру. Исәнмісіз. Хайлы кеш, мұхтарам қонақлар. Алда яңғыраған фикерге қарашығызына түймелер ұшыда жеткер аласыз. Ешілге басып келеші өгізіні, қызылға басып келешме өгізіні, оқ бейтарафлық нейтралитет белгісі. Милли университет бұлдыру хаққында сөйлешулер енді қазір ең жоғары дәрежеде бара. Неде болырға тиеш ол, оның асылы неден ғибарат? Бүгін біз сіздің бұл әлігі сұрауларға жауап табырға, хәм шушы қиялыны шын барлыққа яқын айтырға тырышырбыз. Хәм бірінші сұрауыны Хатиба бабай сізге бересі келемні. Не үшін әліге қадер мұнды университетіміз біздің қиял болып қана қала? Әлі мен кіріш білен башлаймын. Шейх Иманұлының шиғыры бар. Ғожам бабай, ғожам бабай сөйлей, хаман сөйлей, шейі суына аны білмей ол. Қуанышы ішіне сыймағанға хаман сөйлей, хаман сөйлей ол. Міне мен бүгін қуанып тұрам. Шүнкі татар тілінің язмышы, татар язмышы, татар тілі әдебиаты ұқтушыларына бейлі түгіл. Олар бір үлішін тәшкел ете. Әгер де бұл үшке башқа тармақлардан, біздің математиклар, физиклар, технологлар, башқалар кіріше екен, ұл уақытта біздің нәтижелері де мұнда зұр болыр. Хәм мұна мұнда әлі мен бір яқтан енді, мұнда мұна математика, мұнда тегі химик технология институтынан, мұнда башқасы тұра, хәм мұна бұл яқтан түрлі білгішлер, хәм екіншіден әлі олар ешлер ұртабын, мұна шуңа көре менің қуанышым зұр. Қуанышымдыр. Енді Милли университет, Татар университетінің көптеннен сөйленділі. Ләкін онда енді биналарда түсілген иданың нәрседір барып шықмады. Хәм міне бізге енді қазір президентінің юлламасында да құйылды. Милли педагогика институты, университет мансын етігі, міне шы түзу. Хәм міне менің көресі келе, міне іштесі келе ешілерді ұрта бұрынан. Аның структурысын нешік көз алылар, нешік бұлырға тиеш ол. Міне мен әлі болар бойынша өзім фикірлерім бар, міне ешілеріні башқаларын тыңғысым келе. Не ішіндір барып шықмады дейді Хатиба бай? Ескертесі бар. Бұл сөз Милли педагогик университет тұрында бармай, көбірек сөз ашық шынды типтағы татар тілінде білім беруші университет. Көп кіне тармақлар, бәлкі педагогика университет тармағы ол құшылыр, бәлкі ол айырым болыр, әмі ол өзіне көре бір өзіншәлікілі бір проект болырға мүмкін. Міне, Айназ әфенді, біз сілеше башладық, не үшін маға қадар барып шықмады? Әлбетті, бізде әнді тәжірібе болды, біргіне де төгіл қатта, міне 90-шы иылларда, 93-94-шы иылларда башланыр кеткен Милли университет бар еді. Мен айынды ол университетта ұқу бәқіті болды, мен аны юридик факультетінің ауқыдам. Хәмді енді аннары біздің Татар гуманитар институтын мәшіл Милли университет болара кек өз алап үштіргеннар еді. Әнді проектларда бар еді. Проект қанат өгіл, үшіледі ол, әйбет үшіледі. Әлбетті, ол үшіләген проект деп әтмекші болам. Шында әйтесім келе, бұл Милли университетінің не үшін керек? Біріншіден мұнда екі түрлі ихтияждар бар. Біріншіден ол ата-аналарының ихтияждары бағаларына нендір хүнер беру, бағаларының келәчәген қарау, хәм енді аларыны нендір хүнер алып үшіләту. Бұл бір ихтияж. Екінші ихтияж ол біздің милләті біздің ихтияжы. Ненді ихтияж? Бізге милли зиялар біз керек, бізге милли фән керек, бізге татар тілі хүнәрі мұхит керек. Мәшул мақсатларыны болдырыр үшін милли деп аталам ол татар университеті маңын есімі аның халкі әхмейәділі түгіл. Мәлекен менімше анда татар есімі болырға тейш. Шында істе тұрға керек, бұ милли университетті мен өзім ұқыдым анда білем айрым бір мұхит, аралашу. Хәтті мен өзімнің келәчек тұрмыш ептәшімінде шында бірінші тапқыр таныштым, шыннан біздің ғайлабыз башланып кетті дәзірге бола. Бұда бек мұхим бет, шылай бет. Бұл бек мұхим фактор, әлбетті. Әмі есімі татар болыр ма, милли болыр ма, сі мұхим түгілі де, келешесімі есімі мұхим болмауы білән шықтаны? Әлбетті, оның есімінде нендедір бір татарға, сұлтама боларға тиеш. Татар деген сөз ол, анда башқа милләтлер оқымай деген сөз түгіл. Әнді Русыда, Марисыда ұқи алады, татар деген сөзген нендері қазір аллергия барлыққа келді. Қой бір түркімлерді деп әйтек, біз ол аллергияны ғашырға тейш. Енді милли ме, татар ме дегенде, меніңше аның қатылы мұхим түгіл бұл. Әмі құту предмет тілі татар тілінде болырға тейш. Түп, ейсе көбісі шулай болырға тейш. Міне, енді нендей болырға тейш деген сұрауға қойтсақ, тиеш деген әйбілерін бек ерату бітірмін, шүнкі біздің бүтін күші білі, неше күші бұларға тиеш екен. Бүтін күші оқылы, біздің білгішілер бұл кәдәбей көпшінмәді. Тұты күшілеуші күшілер
Біз мына конкрет тәқдимне тапшырдық. Мына шушы конкрет тәқдимнің концепциясы неден ғибарат? Мына шуны аңлатып кетсәгіз еді. Чөнки концепциялар да бик күп бит бүгін күндә, шулай бит? Күп деп айтып болмай. Біз ақыл фабрикасында Айрат менен бірге ұйыштырған еканда үш концепция табалдық біз. Добалдық деген бірсі мына Юлай Шамиловтың концепциясы бар еді. 2002-де оны тапшырған, үкіметке қабыл етілмеген, енді тұрмысқа шықпаған. Анан соң Альфред Бустанов деген не бар, шархият білгіші, оның концепциясы көбірек ислам білімі һәм шархиятпен бәйле. Біз әлі оның фикірін ештіріп біз. Мына үшіншісі енді мына біздің жасаған концепция. Аның түп фикірі шунда. Бүгінгі мына шарттар бар енді, біз аңлаймыз аны. Саяси, иқтисади һәм башқарда һәм шу шартларға келіштіріп эшләргә тырыштық. Мының түп ике юнәлеше бар бұл университеттің. Бірсі өзінің ішінде білім беру. Бұл айрым-айрым лекциядан башлап, дополнительное образование, үстәмә білім беру, курс повышения квалификациядан магистратураға хәтле бара торган, бакалавриат юғанда, магистратурада оқытырлык шундый бір югары білім йорту һәм бу шундый мобильный рак деп әйтәгендә, ул хәзерге көндә кайсы һөнәргә таләп күп, шулардан сойлап, ләкин укыту теле татарча булып, бәлки анда 80% булар, 90%, ләкин күпчелек дәресләр татарча укытыла. Һәм шул ук вакытта ул ачык университет. Ул бүтән җәмгыять белән диалогта була торган. Мәсәлән, мәктәптә укый торган балалар да килеп анда кайбер лекцияларын тыңлый алырлык. Анда төнне, мәсәлән, без шуны тәкъдим керттек, татар түн татар риваятлары деген шундый бир проект. Мәсәлән, кафелардан ярдә ясап, анда профессорларны чакырып, кешеләр булган җирдә татар анда мәдәниятын ничектер нитеңде. Һәм менә бу бер юнәлеше. Магистратура моның иң зур һәм югары нинди нуктасы. Икенче юнәлеш ул шушы университет үзенең ішінде оқыту белән бергә башка университетларда да татар тілді группалар ашырға тырышачак һәм шундый ниндидер координационный бір үзәк булып эшләячәк. Һәм бу үзәк кайда шартлар бар икән, кемнәндер белән сөйләшеп, бәлки анда нинди административ ресурс булса аны кулланып, шушы ул тәҗрибә бар инде. Исмәгыйл абыйның ашкан группалары, төркемләре бар иде, нинди КХТИ-да, аннан соң КГСУ-да һаман андай группа эшли, аны медицинскийда, башка КФУ-да эшләп була. Бу шундый бер яктан методик ярдәм бирә торган, кайбер укытучыларның әгәр татар теле дәрәҗәсе җитми икән, аларга өстәмә ниндидер курслар биреп, дәреслекләр ясап, бәлки сүзлекләр ясап, шундый методик нет, шундый бел шилтер оештыра торган. Аңлашылды мен, Әйн Сабый. Карагыз әле. Мин билгеле булганны тыңлап торам, миңа булар бик ошый. Баштауга айтам. Ләкин без хәзер ни дип яшибез? Әгәр дә кичә минем туган телемне укытуны җинаять дип атаганнар икән, менә бүген без менә турында менә моны ясарга кирәк, кирәк ул барса кирәк. Менә без безнең туган тел бүген көндә куркыныч астында. Ул бүген үлә, аны бүген тоткарга кирәк. Менә шуңа күрә реалист булырга кирәк хәзер вакытта. Мин хәзер вакытта КФУда Мехматта соңгы ике татар группасын укытам. Аннан соң булмаячак инде ул хәзер. Так, менә ул балалар, алар теләсә кайда русча татарча укытырга алалар. Алар белмиләр, алар акыллылар. Ләкин аннан соң татар группасы юк. Менә әйтәләр, ни өчен кирәк татарча укытырга дип, математиканы дип, аны бит русча да, инглизчә укытырга була дип. Кыска гына бере бирсәм, заманда без бардык бер зур түрә янына, у алды безнең сүзлекне, сез нишләп дип менә тышканны дип, мышканы дип, тышкан дип атасыз дип. Ул бит тышкан дип менә шундый теге йөреп йөртәгән бер җирәгеч нәрсә ди? Компьютер тышканы. Шулай бит инде, ул мышка, маус. Мин моны эзләй башладым, ник бу булай әйтә икән дип. Выгодский бер психолог булган. Ул язган, баланың 5 яшына хәтле абстракт фикерләве булмый. Ул әйберне предмет булып кабул итә, ягъни тышкан җирәгеч нәрсә туп-тугарак 5 яштан соң абстракт фикерләү башлана дип. Әгәр дә без 5 яштан соң инде баланы абстракт фикерләү үстендә өйрәтә алмасак, ул өйрәнмәячәк. Димәк, бу түрәнең акылы 5 яшьлек бала хәлендә калган туган телендә. Менә шуңа күрә үзенең туган телен яшәсен өчен бүген кирәк татарча укытырга, иртәгә түгел. Һәм менә минем моның берничә юлын хәзер әйтеп китә алам. Беренчесе реаль нәрсә. Так, реаль әйбер татфакта ашарга параллель рәвештә татар теле һәм математика, татар теле һәм физика, татар теле һәм география бүлекләрен ашарга. Так, чөнки алар кирәк булса һәр вакытта менә кирәген күрдек инде. Икенчесе, татфакта нигә татфактасың ул? Реаль нәрсә турында сөйлим мин. Икенчесе,
Ол не дәрежеде реаль көрініш, не дәрежеде мүмкін халел? Татфат оқытмайаны. Яғни студент екі білгішек алып шыға. Бірсе тотар тілі, бірсе математика. Бірсе тотар тілі, бірсе физика. Икіншісі, Риуда ошарға педагог бүліклер, һәм онда бирге теология һәм математика, Шының үшін менімче, бізге керек керерге болған система, қайсы рус тілінде әшілі. Нинде мисал біздің алыныбызда. Рус тілінде университетлар шілі башладылар 200 елілік, 200 елілі. Башлады нинде негізде? Француз тілінде, латин тілінде, рус тілі югіде университетларда. Нечі қазір татар тілі бігез? Бізге қазір керек татар тілін кептерге. Әкірінгіне, бізде қықтыйда бар еді. Түзіліш академиясында қазір бар. Ол үшіне қазіргі уақытта бік реал шығарге. Андағы нәсте керек? Балаларыны жиярға, кем екі тілде оқы ала, оқытушыларыны табырға. Дүріс не еткенде қазіргі уақытта математиканы, физиканы, химия оқытатырған кішіні табырға яры. Анда көп кіші керек ме? 10-15 кіші тапсақ, алар қазіргі уақытта бұл елларыны, не бар студентларыны оқыта алалар. Біздің қықтыйда шол группалар. Әмі бұл не дәрежеде мүмкін хал? Әмі 15 кіші білен ғына біз әлігі проблемыны халет алабызым. Біз мұның тұрында сілешір, біз рекламадан сан. Татарстан Яңа ғасыр каналында Тояуны нұқтасы тапшыру. Біз дауам ете біз. Біз башласа қазір университетта бір группадан, 10 елдан 3 группа болар, 15 группа болар. Қазіргі вақытта шындай әш алып баралар. Бұл шыннан да, бұл бік яқшы мисал бір яқтан қарағанда, бәлкі бік тұрмышшандыр қатып апы. Бұл айтым әлемі? Не, әлі. Бұл мұнда жамағатлар реал қарарға керек. Бұл жоғары институт, университет ашу ол қатлаулы. Аны көз алында да кейтіріп бұл мүшеттен қарағанда. Біздің мұна педагогия университеті бар, институты бар. Анда қазір шындан мағариф систем үшін әлбәтті үліш жәтігі сәңғат үшін әзірленәйді екі тілден ұқытырлық математиклар, физиклар башқалар. Шыңа күрі әгер де мұстақил университетін, татар университетін, ябылмаса институтыны қазір ашу бек қиын, әгер де қиын болған шырақта, мұна шушы педагогия университетінің федерал университет составына айыр балырға. Қазірге мұна мен бұл фикірімді әйткенім бар. Әлі анда ұқытырлай шушы екі тілде ұқытырлай ұқытушылары бар. Әлі студентлар бар. Базысы бар. Шушыңа таянып, енді аны кеңейтірге. Әлбәтті милли университет. Мұнда татар университет. Ұқытушыларына, мәғариф работниктарына әзірлерге тиіш түгіл. Мәселен, бізге татар сөйлейтін юристлар керек. Татар сөйлейтін медицина. Әм татар сөйлейтін басқа тармақтарда. Мұна шушында ирақ реал қарарға керек. Негізді болырға дейін. Шушы кішілер шыңнан да бек көп емейді. Әгізәлі мұна Альфред Бустановның фикірін іштіп кетек, ол шәқси университет ашырға тәқдем еті. Анар дауым еттіргіз. Менімше милли университет ол гуманитар фәндарына көбірек бағышланырға тиіш. Хәм анда бірінші адамдардан магистратураны, хәм аспирантураны болдырар керек бұйынды. Бұ үш маға өтіргіш болыр еді. Оқыту тілдеріне келсек, анында рус тілі, татар тілі, хәм ингіліс тіліне ихтибар берер керек менімше. Анарада бұл үшмада фәнни үшлер, хәм оқыту үшлері бір елі білен барырға тейшілер. Яғни оқыту стилі, хәм формасы көбірек семинар рәуішті олы барырға тейшілі. Хәм сүнгі сөзім шуы болашақ бігірек таманағаның статусы шақси болса айбетірек. Хәм үстәуіне олай әйтіп қоя, менім әлігі концепция қиял әмәшінгі ұқшмасылық түгіл деп. Әйе, сөз бет зұр колонылы, зұр биналы университет тұрында бар ме? Аны шыңа көрәйсімі да ошық. Біз аны бір-екі программадан башылап кетіп,
куп ақша жәліп бітмейше де, аны башлап кетіп бола. Әлбәтті, анда иқтибар, дәулет тарафынан иқтибар көбірек болса, хам ақшалары көбірек болса, бик яқшы. Әмі біз жәмәғішілік кіші білен, шәқси рәуіште де мұны башлай алабыз. Инициатив тұр кімлер білен ғына шыны зұрышыны бұлдыр бола ма? Бұл гуманитар юнәліш, түп юнәліш бұлырға тиеш деген фикірі білен мен келешмейм, чүнкі біздің тәжірибе біз бар. Мұна КХТ и анары түзіліш институтында табиплар әзірләділер біздің татар тілі. Анды тәжірибе бар, бұл біріншіден. Икіншіден, мен мұна Исмаил әфенді білен де келешіп, аның білен келешем, бұлырға тиеш, біздің түрлі-түрлі ұқұйыртларында татар бүліклері, татар түркінләрі бұлырға тиеш. Әмәлікен аңағына қалырға тиеш түгіл. Яғни бізге бүгін күнде, мұна Хатип абай сөйлеген педагогик институтта бұлырға тиеш, түрлі-түрлі ұқұйыртларында түркімдер де бұларға тиеш, хәм айрым милли университет та бұларға тиеш, хәм енді міне аларыны бәлкі нечектір өзара координация алып бару, бәлкі бұл милли университет нендер бір оператор шекілі алар білән іш итер, әмәлекен айрым болмаса, біз хаман міне шултығы бәхәсләр айрым бұларға тиеш мү, юк мү, біздің бетінде вузларда татар түркімдері бар дейіп, міне шул бәхәстә ул біздің милли университетінің келіп чыкмауының сәбәбінің бірсі. И біздің концепция, педагогик университетіна қоршы концепция түгіл. Педагогик университет білен қызметтәшті кетті тұрған, аң білен бірге дұслашып, бір елда бара тұрған концепция. Шулық уақытта ол шәқси дәулет тей деп әйтек, анда частны государственный формасы шулай бұлға тейш деп, мен де шулай деп шанам. Шынки анда ол ғымумен дәулетнік ғана болса, қазіргі дәулет университетларында болған проблемалар шулай қдавам етешек. Ол өзіні, өзі, мене, шық деп әйтем, өзіге шынды мобильный бұлға тейш, гибки. Демек, өліше шәқси бұлға мүмкін деп өлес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 
мына язган кишилер түрлү жерде иштедик, хам аларны көрдүк, шуларны бирлештирип, хам нечектер балки тоганда алгарак барып ясадык. Мен мындай концепцияны дүйнөдө көргөнүм жок, бул шундай уникалдык. Шахси гына бит ямага шахси да булурга тийиш, ләкин анын шушындай билди, я булмаса баш тартты ул вакытта нәрсә эшләргә. Шуңа күрә дәүләт ягыннан инде тип менә шундый финанслаучы дәүләт ягыннан булырга тиеш. Мин шушылай әйтәм. Вот мин разылышам, монда дәүләт ярдәм итмәсә, без бернинде формада ачалмабыз университетны. Шул университет ачык формада булырга тиеш. Анда педагогикада булырга тиеш. Айрым бәлки университет, бәлки тагын ниндер айрым институт. Но безгә кирәк татар телен не бар университетларга кертергә. Без хәзер КХТИ-га кертмәсәк, татар теле. Бізде нефтепереработка, нефтехимия, татар теле, янграмы. Біз қазір сельхоз университетке кермесек, бізде ауылда татар теле үлі, әкінгіне. Ветеринарияға кермесек, ауылда үлі. Бізге керек татар тілінде оқытырға не бар университеттерді. МЕД, ПЕД, ВЕД, сельхоз, не бар сенесте біздіңке бар. На керек дейш сөздері бекілі. Шул тикле шауладык, әйбәт биналар кырдык. Хәзер нәрсә монда инде менә ректор тота да әйтә, без монда гарәп рус телендә укытабыз. Без татар теле өйрәтеп тора алмыйбыз. Татар теле өйрәтмәсен. Анда хәзер шушында айрым предметларны татарча укыту хакында сүз бара. Һәм шунда ректор әйтә, безгә менә татарча анакларны өйрәнүчеләр, тикшерүчеләр кирәк. Ә бит телне белмәгәч, ул телдә тегелек силантыңнамагач аларны белмей бит ул. Һәм анда бәлкем теге телен дә, әдәбиятын да, тарихын да укытырга керектер. Хаман менә ул артка менә шундый терелгән дә каршы киләм аңа. Безнең хәзер бер җаваплылык нуктасы юк. Татар теле өчен югары белемдә, ничектер менә фәндә татар теле өчен җаваплы бер нукта юк. Чөнки татфак юк хәзер, ул кафедрадан булып калды, һәм КФУ өчен дә ул беренчектә алга бара алмый. Шуның өчен менә теге физикада бар бит, менә әгәр шип-чиста су булса, минус 20 булса да, ул су бузга әйләнми. Шип-чиста булса, 100% чиста булса. Кристаллизация нуктасы булганда, башкаларына да тәсир итәчәк ул. Исмаил әфәнде, менә сез бит инде хыял гына түгел, хәтта санап та караган егез, бу милли университет өчен безнең татар телендә студентларны укыту өчен сметаны санадык. Хәзерге вакытта, вот бүгенге вакытта 50 миллион кирәк эшне башларга, ул күп түгел. 20 елдан кирәк 500 миллион. Шул 500 миллионга ярый 30 мең студент ике телдә укытырга. Кайсыдыр студент 10% татар тілінде, қайсыдыр 50%, қайсыдыр 30%, қайсыдыр 80%.
500 миллион республика бізге ол ақша түгел не үшін? Әмә миллиардты біз үшін айтыма әлә 500 миллион ақша түгел десең әбе біз 2013 жылдан бері дейінде Мехматтағы бір тұрғын сұрамыз 500 миллион сом ақша берген кіші жоған 13 жылдан сұрамыз қарым кем бойы бермесек қазіргі уақытта вот нечек біз оқытты қықтыда нечек қазір түзіліш академияда оқытталар анда энтузиастлар оқытталар дәулет жағынан ярдәм бик әз әйтерге яры анда керек яқшы ғына нечек сырны салсаң ана ашатырға керек шылай бит татар тілінде оқытырға тілесең балаларына университетларына аларына ашатырға керек оқытушыларына ашатырға керек ярдәм итерге керек шынында административ яғында сөйлешерге керек міне әйтейік әйдегіз мына кадрлар мәселесін сөйлесейік біз шушыны ішлерге керек деп айтамыз бүтін кіші біле бүтін кіші ақылы әмі алыныр кіші юк міне тұтып міне мен мұны ішлер едім деген кіші бүгінгі күнде білім бар ма екен бәлкі әлі міне кім мұны жетеклей олар деп есептейсіз біз айттык бір кіші болырға тиіс шылай бит артынан кішісі бір түгел өзегі бір болады мұнда республикада бізде татарстанда көп кіші шул ішіне алып барайын енді қазір түзіліш академияда оқыталар татар тілінде әме барсын бір жерге тупларға жинарға вот дұрыс Ильшат дұрыс айтты бізге керек жауаплық үзеге ол шул жауаплық үзегінде педуниверситетте болуға тиіш милли университетте башқа университетлер де бірге жиылуға тиіш шул ішіне біз мұнда ішлей алмаймыз аны біздің президент қана ішлей алады дұрыс не еткенде неден барсын да бір жерге туплау керек түгел мәселен туплау түгел химия технология институтында бар аның жиһаздары басқасы өзінде барсын дегенде университет өзінде барсын жамағат онда қалсын ол оларның қазір өз тілдерінде методик өзәк турында бара яғни татар тілінде доцент татарша оқытырға тілей ләкин аның татаршасы ну ғадәти кухня татаршасы біз аны алабыз да үш айда татаршасын или алты айда инде ме анау татаршасын көтеріп дәрістіклер әзірлерге ярдәм етіп студенттарға ниндидер надбавка жасап стипендиясына шулай тұрып екінші жылдан мәселен бір группа ашырға мүмкін шундай өзәк А сіздің инициатив түркімде неше кіші, Ильшат Афанда? Ну, біздің концепция авторлары 5 кіші, лекен бізді хоплаған хам, нешіктір, бір 15 ләп кіші бар енді біздің. 15 ләп кіші бар енді. Фән үлкесінден болған кішілер, алар 15 ләп енді. Бұл концепция тұрында көп кіші. Әмін, ойрат, бина мәселесі, не дәрежеде мұхим, хам қой орнашырға тиеш бұл? Бинасысына болырған мүмкін мә? Яшлар фикірінде айтып қоям, Альфред яғынан да ол шундай шәхси университет болырға тиеш деп айтты. Міне дәулетке әлбетте сылтасақ бик яхшы анардан нәрсәдер күтсәк бик яхшы әмма әгәр дә аның тарафыннан ниндидер жауап һәм ризалық болмаса минем фикерім бойынша біз аны жәмәгатьчелек тарафыннан да башлап китә алабыз һәм күп кенә университетларға карасақ міне шулық Ауропа университеті Петербургта бар. Алар шәхси инициативы негізінде барлыққа келген университеттар болып кетті. Федерал ақшаларға ғына күтіп ятасы юқ деп айтасыз. Хаман күтсәк, міне қазір жауап күтәбіз. Болмаса, аны нешікті бірінші адамларын мұнан башқа да ішләп бола. Мұнан башқа керек пе? Бірмей жетті. Мәселесіне келгенде, бүгін күнде біз көріп тұрамыз, шеттен тұрып оқу бар, дистанцион оқулар бар, хатта біздің елде жасап та башқа шет тілдерде оқушылар бар. Бүгін күнде вазгиет өзгерді. Яңа сулар, интернет ярдәмендә укырга була. Шуңа күрә гел бина мәсьәләсенә төртелеп калмый. Бина булса бик яхшы, булмаса да аны ничек тур башкарып чыгарга була. Шуның берсе үзенең менә һәр курсер орг дигән шундый әйбәт сайт бар. Мен үземдә хәтта анда беренче курсны узган бар. Узган бар. Шуның өчен махсус видеолар хәзерлиләр. Артыгы менә лекция уку укуны гына төшерү түгел, махсус ниндидер инфографикасы белән ни белән шундый әйберләр әзерләр. Бездә шундый платформаны булдырып, бу ачык университет, мен бит әйттем, җәмәгатьчелек киң ниләренә керергә тиеш. Ул Россиядан да Австралиядан яшәгән кеше дә шул курсны узып сертификат алырга тиеш. Хатип абай, милли университет хыялын тормышка ашыруда нәрсә таяну нуктасы булырга тиеш? Таяну нуктасы мыңа тикле булган безнең ниләребез. Менә вузларда, югары уку йортларында, менә шундый безнең энтузиастларыбыз, менә шушылар таян нуктасы булырга тиеш. Һәм монда тагын менә бер әйтәсе килгән фикерем бар. Менә бу милли университет, татар университеты бер яктан кадрлар белән, шушындый милли кадр, икенче яктан ул фәнни, методик үзәктә булырга тиеш. Менә шушы да күзләттеләр. Шыннан да бу зур эш дәвамлы булыр дигән теләктә сау булашабыз. Исәнемен булыгыз.